Құрметті мамашалар, мен сіздерге бір секрет айтайын ба? Менде осы пациенттердің ішінен кішкентай балаға, өте әлсіз, нервный, одан қалса, ең сорақысы, жүрегінде туа біте тесігі бар балаға қолданылды сок нони және де қасына Д3 берілді. Біріншіден, о бала нерв тынышталды, жынданып, айқайлап, шырылдап жылағаны тоқтады, бойы өсті, тәбеті ашылды, шымыр болды ол бала, шаштары өсті, кәдімгідей тұмау, грипп деген не екенін білген жоқ. Сосын ең мықтысы, 2 айдан кейін УЗИ-ға түсіп қарағанда, жүрегінің тесігі біткен. Туа біті жүрегі тесігі бар болып туылған баланың жүрегінің тесігі бітті. Өйткені мына нони деген ол адамға бұлшық ет береді, клеткаларды жаңғыртады, кәдімгідей восстановление болады, кәдімгідей бала шымыр болады, тәбет ашылады. Д3 енді ол әйгілі Д3 ол. Сондықтан осындай мықты отзывтарды естігіңіз келсе, стористі жібермей қарап отырамыз.